Үндістанның Гоа қаласында қаңтардың 25 мен 28 аралығында робототехникадан халықаралық ашық чемпионат өткізілген. Міне осы іргелі жарысқа Екібастұз қаласының робопарк клубының шәкірттері де қатысып, жеңіспен оралды. Біздің команда сонымен бірге Challenge Selection аталымына ие болған. Проблеманы шешуде инновациялық шешім қолданғанымыз үшін осындай номинацияға ие болдық. Балалар өте әдемі жарқын киімде болды. Арнай олар үшін тігілді. Киімдердің түстерін еліміздің туына қарай таңдадық. Жилет көк түсті болса, футболкалар сары түсті болды. Бастарына тақия киді. Жарыс өте жақсы өтті. Оған Үндістан, Шри-Ланка және Қазақстан елдерінің командалары қатысты. Біздің өзіміздің ерекше бір QR кодымыз болды. Ол басқа командаларда болған жоқ. QR кодтың мағынасын ашқан кезде әр баланың хоббиі, қызығушылығы көрсетілген және біздің цирктің қалай жұмыс істейтіні жайлы бейне материалдар ашылды. Екібастұздық робопарк клубының шәкірттері Мирон Ефимцев, Кирилл Матасов, Радмир Карсун және Санжар Хамид Қазақстандық құрама командасының мүшелері ретінде қатысыпты. Чемпионаттың шарты бойынша қатысушылар әуесқойлық, хобби, өнер тақырыптары бойынша жобаларын қорғаулары керек болды. Біздің команда осының ішінде цирк өнері тақырыбын таңдапты. Және роботтарын жасар алдында осы тақырыпты тыңғылықты зерттеген, тіпті астаналық циркке де барып келген. Циркте біз бір проблеманы байқадық. Ол аңдарды үйрету. Қандай да бір іс-қимыл жасауға аңдарды үйрететін қатаң әдіс бар. Осы проблеманы шешу мақсатында аңдардың орнына роботталған аңдарды үйретуді ұсындық. Дети своими глазами. Циркке барғанда балалар оған шоу ретінде қараған жоқ. Олар онда барлығына назар аударды. Жарық, дыбыс эффектілеріне, ауа гимнастшылардың қойылымдарына ерекше көңіл бөлді. Өйткені біздің конструкцияда біз ауа гимнастшылардың өнерін де көрсеттік. Сонымен бірге піл, маймыл, панда, эквилибристің конструкцияларын жасадық. Балалар осының барысында циркке байланысты жаңа мамандықтармен, цирк реквизиттерімен танысты. Олар циркке қызықтап көру үшін бармағандарын түсініп, кәдімгідей зерттеу жұмыстарын жүргізді. Сондықтан әрбір жағдайға назар аударып отырды. Және отқа оранған дөңгелектердің ортасынан мысықтарды сергіткені оларды алаңдатты. Жыланға оранған адам өз нөмірін көрсетті. Кез келген сәтте жыланның адамды қатты қысып тастауы тәуекелі болып тұрды. Және жануарларды үйретуші әрдайым қамшымен жүретінін көрді. Міне осының бәрін көріп жобаға енгізіп, осы проблемаларды шешу жолдарын ұсынды. Біз өзіміздің жобамызда цирктегі аңдарды роботталған аңдарға ауыстыруды ұсындық. Өйткені тірі аңдар оларды үйретушілердің өздеріне және көрермендерге үлкен зиян тигізуі мүмкін. Оған қоса аңдардың өзіне де бұл зиянды. Әрдайым қамауда ұсталып, қамауда тасымалданады. Осыны көрген балалар аңдарға да аяушылықтарын білдірді. Бұл тақырыпты біз барлығын ескеріп, жан-жақты дайындалдық. Қазылар алқасына көрермендерге попкорн таратып, еліміздің мақтанышы Қазақстан шоколадын сыйладық. Бір мақсатқа біріккен команданың жұмысы жемісті болды. Өздерінің шығармашылық және техникалық қабілеттерінің арқасында бұл балалар көптеген конкурстарда жақсы нәтижелерге қол жеткізіп жүр. Өткен жылдың соңында Алматы Tech Cup деп аталынған республикалық турнирдегі жеңіс Үндістандағы чемпионатқа баруға жолдама берген. Мен осы командада бағдарлама жасаушымын. Роботтарға бағдарлама жасап, олардың қозғалуына мүмкіндік бердім. Болашақта бағдарлама жасаушы болғым келеді. Мен командада инженермін. Маған балалар көмектеседі. Сайыстан үлкен әсер алдық. Сайыс жақсы өтті. Адамдар да көп болды. Ол жақта аздап серуендеуге де уақыт таптық. Басқа сайыстарға қарағанда бұл үлкен сайыс. Аздап абыржыдық. Ата-аналарымыз да көмектесті. Біздің жобамыздағы инновация роботталған жануарлар. Осылайша біз әлемді жақсартамыз. Біздің басты басымдығымыз біз бір тұтас тату командамыз. Үндістанда жобаны ағылшын тілінде таныстыруға дайындалдық. Бұл халықаралық жарыс. Біздің балаларды сөйле тіл дамыту орталығы дайындады. Бұл үшін оларға рахмет. Тегін біздің балаларды оқытып, жобаны қорғауға дайындады. Промашкомплект кәсіпорнына үлкен ризашылығымызды білдіреміз. Олар біздің барлық жол шығынымызды көтерді. Бізді осылай қолдағандарына қуаныштымыз. Бұған дейін де Алматыға барғанда осы компания көмектескен еді.